Сәлем, достар! Біз көкөністер жайлы айтатын боламыз. Будем говорить об овощах на казахском и на русском. Қазақша, орысша, көкөністер, овощи. Каналға тіркеліп қоюды ұмытпаймыз. Сәбіз, морковь. Сәбіз, морковь. Қызылша, свекла. Қызылша, свекла. Картоп, картошка. Картоп, картошка. Баялды, баклажан. Баялды, баклажан. Аскөк, укроп. Аскөк, укроп. Түріп, редька. Түріп, редька. Райхан, базилик. Райхан, базилик. Қызанақ, помидор. Қызанақ, помидор. Ащы бұрыш, горький перец. Ащы бұрыш, горький перец. Ақжелкен, петрушка. Ақжелкен, петрушка. Асқабақ, тыква. Асқабақ, тыква. Қырыққабат, капуста. Қырыққабат, капуста. Қияр, огурец. Қияр, огурец. Саңырауқұлақ, грибы. Саңырауқұлақ, грибы. Саңырауқұлақ, грибы. Саңырауқұлақ. Пияз, лук. Пияз, лук. Жүгері, кукуруза. Жүгері, кукуруза. Қызыл түріп, редиска. Қызыл түріп, редиска. Болгар бұрышы, перец болгарский. Болгар бұрышы, перец болгарский. Түрлі түсті орам жапырақ, цветная капуста. Түрлі түсті орам жапырақ. Осымен бітті көкөністер, овощи. Каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.